Қайырлы күн, ТДК 42 телеарнасында күндізгі ақпараттар қызметі студияда Жадыра Жандарбек қызы. Урал қаласында нөмірі 24-ші балабақша бөбек жай кешені жөндеу жұмыстарына байланысты жабылғалы жатыр. Бұл уақытта бүлдіршіндер өзге мектепке дейінгі мекемелерде тәрбиеленетін болатын. Білім бөлімінің хабарлауынша облыс орталығында ондаған білім нысаны жөндеуге қажет етеді. Нөмірі 24-ші балабақша бөбекжайы 1965 жылы салынған. Содан бері ғимарат күрделі жөндеуден өтпепті. Мектепке дейінгі мекемеде 183 бала тәрбиеленіп, 47 адам еңбек етуде. Балалардың барлығы жөндеу кезінде нөмірі 19-ші мектепке дейінгі мекемеге уақытша қабылданады. Былтырғы жылы қаражат 5-13 балабақшалардың жобалық сметалық құжаттамаларын дайындауға бөлінген болатын. Одан бөлек 21-ші, 25-ші, 45-ші жалпы орта білім беретін мектептер бар. Биылғы жылы 24-ші балабақшаның жобалық сметалық құжаттамасы жасалып тұр. Енді осы солнышко деп аталатын балабақша бөбекжайдың жөндеу мәселесін алдағы сессияда шешіледі деп күтіп отырмыз. Оған қаражат бөлінуі керек. 53 жыл бойы ағымдағы жөндеумен күтіп ұсталған балабақшаның шатырынан су ағып, қабырғаларында сызат пайда болып, төбелері жарыла бастаған. Барлық желілерді ауыстыруды талап етеді. Еденге жайылған төсеніші жыртылып, оны жамап жасқа қойыпты. Балабақшамыздың қабырғалары көп жерден жарылып тұр. Әр жыл сайын біздер ағымдағы жөндеуді жасап тұрамыз, бірақ соған қарамастан осындай жағдайға түсті. Су, жылу желілерін ауыстыру керек. Айналадағы кіретін жолдарды асфальттау керек. 1 сәуірден бастап балабақшаны жөндеуге байланысты жабамыз деп жоспарлап отырмыз. Жөндеу жұмыстары 6 ай бойы жүргізіледі. Білім бөлімі бұл салада жөндеуді қажет ететін нысандардың аз емесін айтады. Ел ағаларынан олар қаражат бөлуді сұрап отыр. Оның нәтижесі алдағы мәслихат сессиясынан соң белгілі болмақ. Эльмира Рахмешова, Бирболат Жагипаров, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Мектеп оқушысының өз-өзіне қол жұмсауға әрекет ету фактісі шындыққа жанаспайды. Бұл жөнінде Орал қалалық білім бөлімі хабарлап, жалған ақпарат таратушылар жазаға тартылатынын мәлімдеді. Қазіргі кезде осы мақсатта материал жинақталып жатырған көрінеді. Анығырақ айтар болсақ, осыған дейін әлеуметтік желіде нөмірі 3-ші мектептің 4-ші сыныбының оқушысы сынақ жұмысынан алған бағасы үшін шатырға шығып, өз-өзіне қол жұмсамақ болды деген ақпар WhatsApp желісіне кең тараған болатын. Бүгінде осы мәліметті алғашқы боп таратушының кім екені тексеріліп жатыр. Әлеуметтік желіде таралған ақпаратта құрметті ата-аналар, балаларыңызға нашарбаған немесе төмен бал жинаған үшін ұрыспаңыздар. Бүгін 3-ші мектептің 4-ші сынып оқушысы өз-өзіне қол жұмсамақшы болған жерінен аман қалды. Тесттен жинаған нашар балы үшін ол төбеден секірмек болған. Балаларға барлығын түзетуге болатынын түсіндіріңіз. Оның анасын шақырып, психологпен жұмыс жасап жатыр. Егер сіз балалардың өміріне бейжай қарамайтын болсаңыз, осы ақпаратты мейлінше көбірек таратуыңызды сұраймыз деп жазылған хатта. Қазір білім бөлімі осы ақпарды алғашқы болып жазып таратқан адамды іздестіру үстінде. На сегодняшний день мы провели служебное расследование. Бүгінгі күні қызметтік тексеріс жүргіздік. Нөмірі 9-ші жалпы орта білім беретін мектептің ата-анасы әлеуметтік желіге осы ақпаратты жариялағанын анықтап отырмыз. Қазіргі кезде сол азаматшаны жауапқа тарту үшін материал дайындалуда. 3-ші мектептегі аталмыш сынып сабақты жақсы оқиды және өткен аптадағы бақылау жұмыстарын жақсы тапсырған. Әлеуметтік желідегі ақпаратта айтылған 4-ші сынып оқушыларының сабағына біз арнайы қатысып, көзбе көз кездесіп, өздерін жағдайларын сұрап көрдік. Айтуларынша сынақ жұмыстары жақсы өткен. Наш класс очень дружный. Біздің сынып тату. Бақылау жұмыстары мен сынақ хаттарды біздер жақсы орындадық. Мұғаліміміз де сабақты жақсы түсіндіреді. Ата-аналар әрдайымда бізге баға үшін қорықпауымызды сұрап, оны дұрыстауға мүмкіндік барын түсіндіріп отырады. Мектеп директоры елді шулатқан ақпараттың қайдан шыққанын ұжымдағылар да түсінбей жатқанын айтып отыр. Сол себепті жалған хабар таратушы жазаға тартылуын талап етуде. Біздің 3-ші мектептің ұжымы WhatsApp-та тараған бұл ақпаратқа наразылығын білдіріп отыр. Себебі ол шындыққа жанаспайды және қоғамда түрлі пікірлер туғызып жатыр. Оқушыларымыз ынталы, сабаққа деген құштарлығы жақсы. Әрқайсысы өткен аптадағы бақылау мен сынақ хаттарды үздік бағаға, жақсы бағаға тапсырған болатын. Бұл жерде әр адам өзінің атқарған ісіне, айтқан сөзіне жауап беру керек. Соның ішінде бұл балалардың денсаулығына қатысты болғанда.
Жалған ақпарат таратушыға Қазақстан Республикасында қылмыстық жаза қарастырылған. Ол 274-ші бап бойынша 5000 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұлға, немесе түзету жұмыстарын атқаруға мәжбүрленеді, немесе 2 жылдан 5 жылға дейін бостандығын шектеу, бас бостандығынан айыру жазасына тартылатын болады. Эльмира Рахмешева, Мирболат Жагипаров, Александр Грабрев, ТДК Қырғайқа, телеарнасы. Батыс қазақстандық оқушылар резерде өткен республика чемпионатынан болжалы оралды. Жерлестеріміз шаңғымен спорттық бағдарлау додасында үздіктер қатарынан көрініп, 6 алтын, 4 күміс пен 7 қола медальмен оралды. Бапкерлер бұрын соңды мұндай нәтиженің болмағанын айтып қуантты. Арна тілшісі облыстық туризм орталығына барып, дайындық барысын тамашалап қайтты. Риддердегі республикалық чемпионатқа облысымыздан 12 жас спортшы қатысып, қанжығалары майланып қайтқан. Спорттық додаға еліміздің 8 облысынан 130-дан астам спортшы қатысыпты. Жерлестеріміздің қатарында туризм сайыстарында үздіктер санын толтырып жүрген аудан ауылдардың да балалары бар. Елімізде соңғы жылдары ғана дами бастаған бұл олимпиадалық спорт түрінен батыс қазақстандықтар алдына жан салмайды. Ортаға шықтықта да өздеріміздің бағамыз сынап, онда да жақсы жетістіктер көрсеттік. Және жалпы осы қорытынды айтатын болсақ, біздер бұл жарыста басқа осыған дейінгі қатысқан жарысымызға қарағанда өте үлкен жетістіктерге жеттік. Және де бір қуантарлығы осы шаңғы мен спорттық бағдарлау жаңа бүкіл әлемде қабылданған жаңағы олимпиадалық спорт түрі болып белгіленді. Талапты жастарды спортқа баулуда облыстық балалар жасөспірімдер туризмі және экология орталығы мамандарының үлесі зор. Мұнда қазір 52 үйірме ашылған, оған 500-ден астам оқушы қатысуда. Тау туризмі техникасы бойынша шыңдалған жастардың да шеберлігі басым. Осы сынды үйірмелер 12 ауданның барлығында да ашылыпты. Туризмге 5 түрі бойынша дамытып жатырмыз. Бұл деген су туризмі, велосипед туризмі, жаяу туризмі, тау туризмі. Жарысқа дайындық жасағанда республикада болып жатырған кезеңдердің қашықтықтарын қоямыз. Ол жаңағыдай біздің командалардың уровень көтеру үшін. Тау туризмі техникасы бойынша шыңдалған жастар Астана қаласында өтетін біріншілікке дайындық үстінде. Жас спортшылардың жүлделі оралып, толағай табысқа жетуіне біз де тілектеспіз. Қонар Мұсағалиева, Мирболат Жагипаров, Рустам Жұмашев, ТДК Қырғайқа, телеарнасы. Армысың әз Наурыз. Орал қаласында ТДК 42 телеарнасы алғашқылардың бірі болып, Наурыз мерекесін атап өтті. Өз ауласына киіз үймен алты бақан тігіп, театрланған көріністер көрсеткен телекомпания ұжымы келген қонақтарға ұлттық тағамдардан дәм татқызып, концерттік бағдарламамен мерекелік тарту жасады. Ашық аспан астында өткен шара барысында ұлттық салт-дәстүр ұлықталып, ұлттық ойындар ойналды. Думан тойдың қызығын алдағы бейнематериалдан тамашалаңыздар. Оң болсын, ақ мол болсын, қайда барсаңыздар жол болсын. Бүгін ТДК 42 телеарнасының ауылы ұлыстың ұлы күні мерекесін ерекше форматта атап өтуде. Ендіше ата-бабаларымыз тойлап келе жатқан байырғы мерекемізде бізде тойлаудан қалыс қалған жоқпыз. Ендіше біздің ауылға қош келесіздер. Қызылды жасылды ұлттық киім киген той думаншылардың мерекелік көңіл күйі қонақтарды еріксіз баурап алды. Ашық аспан астында өткен мейрамда бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері телеарна көрермендері үшін арнайы бағдарлама дайындады. Театрланған көріністер, ән мен жыр, мың бұралған би, армысың әз Наурыз мерекесінің көркін қыздыра түсті. Керемет жаймаш уақытта қандай керемет кез біздің қазақтың мерекесі Наурыз мейрамы. Көрісу айтымыз құтты болсын, жақсылыққа толы болсын, көңілді жадырататын осындай күн шуақты күндеріміз, жылдарымыз мерекелі болсын. Бар дүние жанданып, күннің көзі жадырап, жерананың бауыры жібіген сәтте, халықтың аузы аққа жетіп дастархан балғын дәмге толады. Елімізде молшылық болсын деп бұл күні әр шаңырақ ұлттық тағамдарға және жеті түрлі дәм қосылған Наурыз көжеге қазандарын толтырады. Телеарна ұжымы да осы дәстүрді жалғастырып, түрлі дәмін келушілерге ұсынды.
42 телеарнасы қашанда дәстүрді дәріптейтін телеарналарын бірі. Біз бүгін Наурыз мерекесін алғашқыларын бірі болып атап өтіп жатырмыз. Бүгін біздің аулада үлкен жиын, ТДК ауылы үлкен мереке ұйымдастырып жатыр. Мереке өте жоғары деңгейде деп айтуға болады. Барлығы ұлттық киімдермен, ұлттық нақышта киімдер киіп, қазақтың ұлттық тағамдарын дайындап, барлығында жоғары деңгейде өткізіп жатырмыз. Барша Қазақстан халқын мерекемен құттықтаймын. Алты баққан тепкен қыз бозбала асық атып арқан тартысқан ұлттық ойындар шараның қызығын арттыра түсті. Күн мен түн теңелген жыл басы әз Наурыз көктем мерекесі әр шаңыраққа бақ берекесін алып келсін деп тілейміз. Елімізде молшылық, бейбітшілік, бірлік пен ырыс салтанат құра бергей. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақыппар, Асқар Кенжеғалиев, ТДК 42 телеарнасы. Құрметті көрермендер, күндізгі жаңалықтар легі осындай болды. Алда орыс тіліндегі жаңалықтар топтамасы студияда Сергей Уланов. Спасибо, Жадыра. Здравствуйте, уважаемые телезрители. В эфире телеканала ТДК 42 дневной выпуск новостей. В областной клинической больнице появится новый томограф. Его приобретут в рамках программы государственно-частного партнерства. Кроме этого, в селе Лубенка Чонгирлаусского района построят врачебную амбулаторию. В управлении здравоохранения отметили, что реализация этих проектов поможет снизить нагрузку на бюджет. На прошедшей недавно сессии областного маслихата эти два проекта были поддержаны депутатами. Они одобрили господдержку на эти цели. В настоящее время в областной клинической больнице диагностика проводится на имеющемся томографе 2007 года выпуска. Аппарат устарел морально и физически. На нем невозможно провести качественные медицинские обследования. Время одной процедуры составляет от 40 до 90 минут. Приобретение томографа стоимость составляет 550 миллионов, а сумма проекта составляет 818 миллионов тенге. Это сроком на 5 лет заключается договор с последующей реализацией и компенсацией вот этих всех расходов частного предпринимателя. По Лубенке составляет 167 миллионов тенге проект, а сам строительство составляет 117 миллионов тенге. Приобретение нового томографа позволит выбрать наиболее оптимальный путь решения тактики лечения особо сложных больных. Это поставка полтора теслового магнитно-резонансного томографа, производство компании General Electric. Это мировой лидер в производстве медицинской техники, крупная транснациональная корпорация с определенной сложившейся репутацией. Врачи все ее знают, доверяют этому производителю. Сейчас в областной больнице стоит магнитно-резонансный томограф, но он идет низкопольный, 0,2 Тесла. Это существенно влияет на время проведения процедуры. Полтора тесловый МРТ он позволит сократить время проведения обследования, соответственно, увеличить количество больных, которых можно обследовать, и очень сильно влияет на качество визуализации. Врачебная амбулатория в селе Лубенка будет строиться частным инвестором. Действующая в населенном пункте амбулатория расположена в нетиповом саманном здании. Согласно договорам, сумма выплат по гособязательствам в 2018 году по приобретению томографа составит 267 миллионов тенге и 33 миллиона тенге по амбулатории. Роман Копняев, Мирбулат Джагипаров, Рустам Джумашев, ТДК 42. 28 человек в Уральске заразились острым гастроэнтеритом. Такие данные приводит Управление по охране общественного здоровья за период текущего года. В сравнении с прошлым годом этот показатель вырос в два раза. Всего же по городу в текущем году острыми кишечными инфекциями заразились 65 человек. Как отмечают санэпидемиологи, большая часть инфекций регистрируется в домашних условиях. Как правило, причиной заражения становятся недостаточно обработанные продукты питания, а также продукты с истекшим сроком годности. Когда покупать что-то, надо смотреть, допустим, кефир, молоко, у них везде написан срок годности. Для пирогов, допустим, в холодильник температура от 0 до 8. 72 часа. Хранение 72 часа. В социальных сетях распространили информацию о попытке суицида ученицы 4 класса средней школы номер 3 города Уральск. В отделе образования опровергли эту информацию. Сейчас устанавливается авторство ложных сообщений. Распространители привлекут к ответственности. Информацию якобы о попытке суицида ученицы 4 класса из-за плохих баллов по тестам стали распространять в социальных сетях. Дорогие родители, не ругайте детей за их баллы и оценки. Сегодня в третьей школе Уральска остановили четырехклассницу от суицида. Хотела спрыгнуть с крыши из-за плохого балла по тестам. Объясняйте детям, что все возможно исправить. Вызвали маму, идет работа с психологом. Максимальный репост, если вам не безразлична жизнь детей, говорится в сообщении. В отделе образования Уральска отметили, что сейчас они ищут распространителей ложной информации. На сегодняшний день мы провели служебное расследование, и одна из мам среднюю школу номер 9
на сегодняшний день является источником рассылки. Мы проводим работу, готовим сейчас материалы для того, чтобы привлечь эту женщину к ответственности. Всегда на всех уроках, по всем предметам у нас были контрольные срезы. Они бывают текущие, бывают итоговые. Но в третьей школе на сегодняшний день... И тем более в этом классе, в котором отличная успеваемость и отличное качество знаний, это очень сильный класс, срезов знаний не было. Это тот самый четвертый класс. Здесь идет урок. Дети отмечают, что занятия им очень нравятся. Наш класс очень дружный. Когда у нас контрольные или диктанты, мы всегда все хорошо пишем. Уроки у нас хорошо преподает учительница наша. Меня не ругают за плохие оценки, только говорят, что нужно исправлять и все. Директор школы говорит, что их коллектив стал заложником чьих-то умышленных действий. Педагоги просят привлечь виновных к ответственности. Весь наш коллектив третьей школы возмущен размещением в мессенджере WhatsApp подобной информации о нашей школе. Мы считаем ее недостоверной информацией, потому что все наши детки находятся в добром здравии, учатся все четвероклассники очень хорошо. В течение недели у них проводились плановые контрольные работы, диктанты. Дети справились отлично со всеми заданиями. Обучаются они очень хорошо. Любой человек должен отвечать за свои поступки, за свои слова. Тем более, когда это касается здоровья детей. Стоит отметить, что статья Уголовного кодекса «Распространение заведомо ложной информации» предусматривает штраф до 5000 месячных расчетных показателей, либо исправительной работы в том же размере, либо ограничение свободы на срок от 2 до 5 лет, или же лишение свободы на тот же срок. Роман Копняев, Мирбулат Джигипаров, Александр Грабарев, ТДК 42. Весенний март преподносит уральцам сюрпризы в виде снега и гололеда. Так, за прошлые сутки, чтобы обработать тротуары центральных улиц, коммунальщикам понадобилось 3,5 тонны песка. Кроме того, ежедневно за пределы города вывозится 5-6 тысяч кубометров снега. С начала текущего года было вывезено 213 тысяч кубометров. Из-за дождя и холода скользко. Посыпаем землю песком. Параллельно вывозим снег. Пока не установится весенняя погода, мы будем чередовать эти работы. 17 человек эвакуировали в Уральске в результате пожара. В ночь на 19 марта загорелось чердачное помещение трехэтажного жилого дома, расположенного по улице Кирдери, 191. Площадь пожара составила порядка 300 квадратных метров. Для того, чтобы потушить его, понадобилось более 20 единиц техники. К счастью, обошлось без жертв. Пожар был ликвидирован в 2 часа 50 минут. С места пожара госпитализирована гражданка 1934 года рождения. Причины возгорания, ущерб и виновные лица устанавливаются. В Уральске на капитальный ремонт закрывается детский сад номер 24 «Солнышко». Об этом сообщили в городском отделе образования. Его руководители заявили, что в Уральске имеется перечень объектов образования, которые в первую очередь нуждаются в ремонте. Он насчитывает порядка 10 школ и 10 дошкольных организаций. Инвентаризация объектов образования проводилась несколько лет назад. Все учреждения были проверены и определены наиболее нуждающие в проведении капитального ремонта. В городском отделе образования сообщили, что в большинстве зданий ни разу не проводился капремонт. В прошлом году были выделены средства, разработана проектно-сметная документация 5-13 садика, который стоит в первом приоритете. В этом году выделены средства для 21-й, 25-й, 45-й школы для разработки проектно-сметной документации. Также потребность имеется в капитальном ремонте, имеется проектно-сметная документация 24-го садика «Солнышко». В настоящее время вот ожидаем сессию для выделения средств на капитальный ремонт. Детский сад номер 24 «Солнышко» был построен в 1965 году. Типовое здание капитально не ремонтировалось 53 года. Сотрудники дошкольной организации отмечают, что они пытаются создать здесь уют, но над временем они не властны. Из-за протекающей крыши здания на стенах появляются трещины. Полы, покрытые линолеумом, уже проваливаются. В таких условиях трудно работать, говорят сотрудники детского сада. Появились многочисленные трещины у нас в детском саду, хотя у нас каждый год проводим текущий ремонт. Требуется полная замена водоснабжения и отопительной системы. Также нужно асфальтирование, необходимо асфальтирование подъездных путей на территории. Мы планируем закрытие детского сада с 1 апреля. Ремонт будет длиться у нас 6 месяцев. В детском саду насчитывается 180 малышей. Все дети будут на время ремонта переведены в 19 городских дошкольных учреждений. Воспитатели будут по желанию обеспечены другой работой. Роман Копняев, Мирбулат Джигипаров, Александр Грабарев, ТДК 42.
Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. Спасибо за внимание. До встречи.